Ассалаумағалейкум барлықтарыңызға! Каспи дүкенінен заказ берген жаңа кітабым келді. Достарым, оқылмаған қаншама кітаптарым болса да, жаңа кітап алу дегенің үлкен бір той думан деуге болады. Қазір сіздерге ашып көрсетемін. Апыр-топыр жыртып жіберейін, айырып, тезірек ашпасақ болмайды. Иә, ұяттау болса да айтайын, мен осы уақытқа дейін бұл повесті әлі оқымадым. Енді оқимын, бұйырса. Бердібек Соқпақбаев атамыздың «Менің атым Қожа» повесі. Қандай керемет, иә! Бүгін қолыма түсіп отыр Атамұра баспасынан. Атамұра баспасы ұнайды маған, сапасы өте мықты, тастай қатты, қатты мұқаба, керемет қой негізі. Бердібек Соқпақбаев атамыз әлі күнге дейін дұрыс бағаланбай келе жатқан мықты классик жазушы. Иә, көпшілігінің пікірі сондай, мен де ол пікірге қосыламын. Осы повестің желісімен «Менің атым Қожа» фильмі түсірілген, білесіздер. Өте керемет шедевр туынды болған, қайта-қайта көрсең де жалықпайсың. Бірақ не дегенмен, кітапты оқу бөлек әсер беретін шығар. Иншалла, оқимыз.